жаза беріңіздер. Жаза беріңіздер чатқа, я кім қатысып отыр, қай организация, қай район, должность и аты жөні бар. Толығымен бір сообщениемен. Так, бүгінгі біздің оқытуымыз балабақша білім бөлімдеріне арналған. Бүгін біз администратор, жүйе әкімшісі мен педагогтың жұмысын қарастырамыз. Мен қазір әзірше камераны өшіретін. Қазір мен слайдты қосам. Так, енді мен слайдым сіздерге көрініп тұрса, бастайық. Жақсы. Бірінші, менің атым Айгерім Мұратовна. Бүгін мен сіздерге тағы да айтайын да, білім алып педагог жүйесі бойынша оқытуды жүргіземін. Мынау слайдқа қарап жіберіңіздер. Бүгін біз жүйе әкімшісінің жазылып тұрғандай жұмыс тәртібін қараймыз, сосын педагогтың, сіздердің мұғалімдеріңіздің. Ең бірінші біз жүйе әкімшісінен бастаймыз. Бұл жүйе әкімшісінің бүгінгі бірінші кезеңде осы кісінің қызметкердің жұмысын 3 қадамға бөлдік. Сіздерге оңай болатындай. Бірінші қадамда біз не жайлы айтамыз? Сіздер сайтқа кіресіздер, сайты ол pedagogbilimал.kz сайты. Бұл сайтқа өтіп авторизация үшін деректерді енгізесіздер. Өте оңай. Екінші қадам ол кадрлар бөліміне кіріп, керек қызметкерлерді қосып, оларға логиндер тарату. Үшінші қадам баптаулар модулінде ұйым туралы деректерді толтыру. Енді осы 3 қадамды біз скриндерге қарап, оны толықтай қарап шығайық. Міне, бірінші не деп айттым, pedat.bilimал.kz деген адрес сайтын көшіресіздер, браузерге жазасыздар, адрестік сайтына. Мынандай түрде авторизациялау терезесі ашылады. Не көреміз? Логин мен парольді көріп тұрмыз. Сіздер бірінші администратор өзінің логин паролін жазып жүйеге кіреді. Войти деп басасыздар. Содан кейін жүйе осындай түрде берілген. Біз мысалға сол жақтан бас мазерді көріп тұрмыз, бірнеше бөлімдер бар екен. Міне, мысалға мен Әлібекова Айзада Нұрхан жүйе әкімшісімін, менде мынандай түрдегі бөлімдер бар, білім қоры, аттестация, қызмет көрсету сияқты кадрлар бөлімі. Үстіңгі жақта мен өзі тест балабақшасы, балабақшаның атауын көріп тұрмын. Ал оң жақта жаңағы интерфейс тілін ауыстыратын 2 батырма бар, сосын шығу функциясы бар. Мына слайдта айтқанымда, екінші қадамда не деп тұрмыз? Міне, біз жүйеге кірдік қой, кірдік. Енді екінші кадрлар бөлімінде біз модулінде қолданушыларды қосамыз, оларға логиндер таратамыз. Соны қарайық. Біз, міне, бас мәзірден кадрлар бөлімін тауып аламыз. Міне, ол тұр бізде, соған басып, сол жаңағы бөлімге кіреміз. Сіздер бұл жүйеге комиссияға қатысатын, жаңағы аттестатталатын педагогтерді, сосын жалпы комиссия мүшесі болатын барлық қызметкерлерді кіргізесіздер. Комиссия қатысты, Ол кісілерді қосу үшін біз қызметкерді қосу батырмасына басамыз. Бұл батырмаға басамыз, мынандай түрде терезе ашылады. Модульді терезеде сіздер жаңағы қосып жатқан қызметкер жайлы ақпаратты толтырасыздар. Ол ең бастысы, логин беру. Логин деген жерге өз логинді жазасыздар, өз ойыңыздан шығарасыздар. Мысалға, бірінші жаңадан қызметкер ғой. Мысалға, менің қызметкерім ол Элина деп жаздым. Содан кейін оның аты жөнін жазамын. Толық аты жөнін Никифорова Элина Гордеевна мысалға. Сосын рөлін берем, бекітемін. Оның рөлі педагог болуы мүмкін, немесе жаңағы директор, комиссия мүшесі, зам директор болуы мүмкін. Керек рөлді таңдайсыздар, сосын сақтау батырмасына басасыздар. Болды логин, толық аты жөні, сосын рөлі. Қалған жаңағы жолдарды толтыру міндетті емес, соны педагогтың өзі сосын кейінірек толтырады. Сөйтіп сақтадық. Жүйеге қосқан біздің қызметкеріміз мынау кадрлар бөлімінде жаңағы тізімде шығып тұрады. Міне, менің қосқан қызметкерім Никифорова Элина Гордеевна. Мен оны тізімде көріп тұрмын, логині бар екен, жақсы педагог оның рөлі. Енді статусына қарасам, ол X-пен беріп тұр. Неге? Өйткені бұл кісі әлі жүйеге тіркелмеген. Мен оны жай ғана кадрлар тізіміне қостым. Бірақ бұл педагог жүйеге кіріп, әлі жұмысын бастамаған. Болды. Екінші қадамда сізге түсіндірдім. Біз жүйеге кірдік, кадрлар бөлімінде өтіп, қолданушыны да қостық. Енді үшінші.
баптаулар бөлімінде ұйым туралы деректерді толтырамыз. Енді осы баптаулар бөлімін модульді бас мәзірінен тауып алайық. Ол міне, бас мәзірінің ең соңында орналасқан баптаулар бөлімі мұрша настройки дейді. Бұл настройға кіресіздер, не істейсіздер? Бұл бөлімде ұйым жайлы жаңағы негізгі ақпаратты толтырасыздар. Мысалға, ұйымның атауы бар, оның бейіні бар, ол қай аймақта орналасқан, я сол жайлы жолдарды толтырасыздар. Жұмыс деген балабақшалар бар ғой, мұнда отыр, сол кісілер сіздер қарап тексересіздер, мысалға ұйымның атауы дұрыс па, я бейін толтырылған ба, бейін толтырасыздар, білім беру формасын балабақша деп таңдайсыздар, содан кейін орналасқан жаңағы облыс пен аймақты таңдайсыздар, сосын іске асырылатын білім беру бағдарламасы деген жерде мектепке дейінгі деген өріске құзбелгіні галочканы қоясыздар. Керегі осы. Өйткені детский сад барлығымыз балабақша организациясынан білім бөлімінен боламыз ғой. Сөйтіп мектепке дейінгі жерге қоясыздар да сақтау батырмасына басасыздар. Бұл жер өте маңызды жаңағы жер, шатастырып алмай дұрыс белгілейсіздер, жазасыздар. Өйткені мысалға бұл ұйымның атауы да, жаңағы формасы да барлығы ертеңгі шығарылатын документтерге жаңағы әсер етеді. Сондықтан мұқият болып барлығын толтырасыздар. Болды. Мен администратордың жаңағы жұмысын түсіндірдім. Сайтқа өтесіздер, кадрлар бөліміне кіріп қолданушыларды қосасыздар, ол кісілерге логиндерді таратасыздар. Содан кейін баптаулар бөлімінде настройкеде ұйым туралы деректерді толтырасыздар. Болды, қысқаша айттым, міне түсінікті деп ойлаймын, администратордың жұмысы. Енді педагогқа көшейік. Мен айтқанымдай, мына жерде жаздым ғой, екінші қадамда сіздер администраторы қолданушыны қосқаннан кейін логиндер таратасыздар. Енді педагог сол логинді алып, келесі не істейді? Педагогтың жұмысын міне 5 қадамға бөліп қойдық. Мұғалімнің жұмыс тәртібін. Бірінші, біздің қызметкер, педагог сайтқа өтеді, сосын жүйе әкімшісі берген логинмен тіркеледі. Екінші, өтініштер модулінде аттестаттауға жаңағы жіберетін өз өтінімін жасайды. Үшінші, өзінің портфолиясын толтырады, барлық керек документтеріне құжаттарын тіркейді. Төртінші, жаңағы тексеріске жіберу үшін өзінің өтінішіне ЭЦП-мен қол қояды. Немесе сол өтініштің скан көшірмесін тіркеп, оны тексеріске жібереді. Ең соңғы қадам ол мәртебелер бойынша өзінің жаңағы өтініші бойынша, портфолиосы бойынша статусын, жаңағы мәртебесін жүйеде жаңағы тексеріп отыру. Біріншіден бастайық, міне, пидат сайтына өту дейді. Дәл солай pidat.bilimau.kz деп сайтқа өтеді, авторизациялау керек қой, бірақ ол жаңағы жүйеге кірмей тұрып, ол қызметкерге тіркелу керек. Яғни ол үшін регистрация батырмасына басады. Енді регистрация батырмасына басқан кезде бізге мынандай терезе ашылады. Бұл жерде барлық жолдарды толтыру керек, яғни міндетті толтыратын жолдар барлық жұлдызшамен берілген, қызылмен. Логин деген жерге педагог жаңағы администратор берген логинді жазады. Администратор берген логинді мен теремін, мысалға Элина, сосын инді жазамын, электрондық поштаны жазамыз, ұялы телефон бар, сосын өз ойымнан мен педагог өзімнің паролімді жазамын, сосын аты жөнді толтырамыз. Барлық жолдарды толтырғаннан кейін тіркелу деген батырмаға басады. Болды. Педагог жүйеге тіркелді. Егер де біздің ең басында педагогтың жаңағы статусы X болған кезде, X болды ғой, тіркелмеген болды. Енді жүйеге қызметкер тіркелгеннен кейін оның статусы галочка, жасыл құзбелгіге ауысады. Өйткені бұл кісі уже жүйеге кіріп тіркелген. Екінші, жаңа не деп айттық? Өтініштер модулінде аттестаттауға өтінім жасау керек. Енді соны қарайық. Педагог өз өтінішін қалай жасайды? Сосын жүйе қандай түрде берілген. Міне,
педагог тіркелді, жүйеге кіреді логин мен пароль, сосын жүйе мындай түрде беріледі. Енді көріп тұрсыздар, әрине педагогтың жаңағы бас мәзіріндегі бөлімдер ерекше, басқа екі ғана бөлім берілген, ол білім қоры мен өтініштер, өзінің жаңағы балабақшасын атауын көріп тұр. Енді көріп тұрсаңыздар, бас мәзірде аты жөн бар ғой, сол жерге ең басында қызметкер жаңағы басып өзінің портфолиосын толтыру керек. Енді аты жөнге бассақ, бізге мынандай терезе ашылады. Бұл терезе профильді өңдеу деп аталады. Бұл жерде педагог ең басты өзі жайлы ақпаратты толтырады. Жүйедегі, ол мысалға өзінің фотосын тіркейді, сосын толық атын жөнін тексеріп шығады, қате болса жаңағы өзгертеді, сосын электрондық поштасын жазады, үйінді тексереді, ұялы телефон нөмірін жазады, жеке міндетті түрде куәлік сқан көшірмесін бекітеді. Содан кейін мына жерге қарайықшы, жұмыс орнын толтыратын орын бар, бірақ ол міндетті емес, бірақ толтыру керек. Содан кейін лауазым деген жерге қарайық. Лауазым жүйеде міндетті түрде педагог өзінің лауазымын белгілеу керек. Ол тәрбиеші, мұғалім болса керек, лауазымды тіркейді, сосын сақтау деп басады. Өзін өтінішті жасамай тұрып, портфолионы толтырмай тұрып, міндетті түрде педагог өзінің профилін жаңағы толтырады. Профильді толтырдық, енді біз өтінішті жасайық. Ол үшін біз өтініштер бөліміне өтеміз. Көріп тұрмыз, хабарлама тұр, өтінім табылмады. Әлі біз өтініш жасалған жоқ бізде. Енді өтінішті құру үшін заявленияны біз өтінім құру батырмасына басасыздар. Сіздерге мынандай терезе ашылады. Бұл жерде біз жаңағы педагогтың жұмыс тәртібін төртке бөлінгенін көріп тұрмыз. Яғни әріптестер кімде микрофон қосылып тұр? Өшіресіздер ме? Маған кедергі болып жатыр қатты. Жақсы, жалғастырайық. Міне қарайық, шына жерде 1, 2, 3, 4 деп жұмыс тәртібі бөлінген екен. Сіздерге ыңғайлы және түсінікті болу үшін біз өйтіп осындай хабарлама подсказка ретінде жасадық. Енді өтінішті жасағаннан кейін өтініштің түрін жаңағы формасын қарайық. Өтініштің формасы деген жерде тұрмыз, біз бұл жерде өзіміздің фотомызды тіркейміз, содан кейін жаңағы беріп жатқан жылын белгілейміз, өтініштің беру күнін таңдайсыздар, жазасыздар, сосын оның формасын белгілейсіздер. Ең астында лауазым деген жол бар, сол жерде өз лауазымдарыңызды таңдайсыздар. Бұл жерде енді тағы да, егерде өтінішті толтырып жатқан кезде педагог өзінің лауазымы шықпай жатса, ондай не істейді? Ондай кезде мұғалімге хабарлама шығады, мынандай сұрақ белгісі ретінде, ол сұрақ белгісін жаңағы басқан кезде, көрген кезде, ол кісіге мынандай подсказка шығады. Не деп жазылып тұр? Егер тізімде сіз өтініш білдірген лауазым болмаса, оны жоғарғы сол жақта, мынау сол бұрыштағы орналасқан толық аты жөніңізді басу арқылы профиліңізге қосыңыз дейді. Яғни мұғалім жаңағы өзінің лауазымын профилінде толтырмаған, сондықтан ол кісі мына жерде жаңағы лауазымды көрмей тұр. Сондықтан сіздер бірінші профилді толтырасыздар, лауазымды жазасыздар, содан кейін өтінішті құрайсыздар. Өтініштің басқа өтініште қандай жолдар бар? Аттестатта түрін таңдайсыздар, кезекті мысалға, содан кейін ағымдағы санатын белгілейсіздер, мәлімделген санаты, сосын ұялы телефон нөмірі мен электрондық пошта жазылып тұрады, сосын астында орналасқан жолдарға құзбелгіні қоясыздар. Мысалға, ол педагог, психолог болса, галочканы қояды, немесе педагог қызметкерлерді аттестаттау өткізу ережесімен танысқаны жайлы жолға құзбелгіні қойып шығады. Міндетті түрде сіздер әрине педагогтар аттестаттауға қатыспай тұрып, әр жаңағы қағидамен, шарттармен, ережелермен танысып шығады. Құзбелгіні қойдық, барлық жолдарды толтырдық, енді жалғастыру батырмасына басамыз. Болды. Біз өзіміздің өтінішімізді жасадық, заявленияны жаздық дейік. Енді
біз заявлениені жазу кезінде бір жолдарды тастап кетсек, толтырмаған жағдайда, бізге система мынандай қызылмен хабарламаны шығарады сіздерге. Үстінде біз көріп тұрмыз, сіз регламентті қабылдауыңыз керек. Яғни мы галочканы қоймай шықтық. Ағымдағы санат толтыруды қажет етеді. Толтырмапты мұғалім. Мәлімделген санатын дәл солай толтырмапты. Қызылмен жанып тұрған, значит, біз қателік жібердік, оны жөндеу керек барлық тексеріп шығасыздар, жолдар толтырылған ба. Содан кейін сіздер негізгі құжаттар деген бөлімге өтесіздер. Өтінішті жасадық, енді портфолионы толтырайық. Портфолионың өзінде негізгі құжаттар бар. Мысалға, міне екінші бөлімге өттік қой, екінші қадамға өттік. Бұл жерде біз не толтырамыз, бізге дәл солай егерде біз негізгі құжаттар толтырмаған жағдайда система жүйе сіздерге хабарлама шығарады, қызылмен беріліп тұр. Негізгі құжаттарды мен сіздерге енді көрсетіп шығайын, қандай құжаттарды сіздерге тіркеу керек. Бірінші, ол жеке куәліктің скан көшірмесі. Бұл жерде қызылмен беріпті көріп тұрмыз, өйткені толтырылмаған, әлі ешқандай жаңағы не прикрепляли, бекітпегенсіздер, скан көшірмені. Ол үшін біз енді қателікті жөндеу үшін, қателік дегенде енді толтыру үшін, негізгі құжатта біз скан көшірмелерін бекіту батырмасынан басамыз. Сосын компьютерден жаңағы удостоверениені жүктейміз. Жүктеген кезде ол бізде мынандай көк батырмаға ауысады. Яғни біз скан көшірмені тіркедік, оны қарау деп басқан кезде біз өзіміздің удостоверение, жеке куәлігімізді көреміз. Бұл жеке куәлікті жаңағы бұрып, мынандай бұрып қарауға болады, немесе бір қате бір скан көшірмені тіркеп қойсаңыздар, мына X деген жаңағы жою батырмасына басып, оны өшірсеңіз болады. Енді келесі. Біздің жеке куәліктің скан көшірмесінің астында жаңағы педагогикалық кеңестің отырысынан жаңағы жасалынған хаттамасының үзіндісін тіркейтін жол бар. Выписка педсовета деп айтады ғой, протокол. Сол үзіндіні сіздер скан көшірмесін дәл солай бекіту тіркеу батырмасына басып, оны заявление, негізгі құжаттарға бекітесіздер, тіркейсіздер. Келесі, негізгі құжаттардың ішінде бізге келесі блоктарды толтыру керек. Қандай блоктар бар? Тестілеу нәтижелері, эссе, қазіргі санаты, білімі, мұғалімнің білімі, біліктілікті арттыру курстарын өткен туралы құжаттар, жұмыс өтілі, сосын марапаттар деген блоктар бар. Барлық блоктар қазір мысалға менде қызылмен боялған, өйткені менің портфолиомда, негізгі құжатымда әлі бірде-бір құжаттар тіркелмеген. Енді біз қазір мен сіздерге мысал ретінде тестілеу нәтижелерін қалай толтыратынын көрсетемін. Тестілеу нәтижесін толтыру үшін мен плюс батырмасына басамын. Мынау тұрған плюс батырмасына маған модальді терезе ашылады. Бұл терезеде мен тестілеу нәтижесі бойынша ақпаратты толтырам. Мысалға, тестілеу өткізілген орын, мысалға, жаңағы ГРО деп мысалға, немесе тестілеу күні бар, міндетті түрде толтырылатын, сосын өзінің жинаған балымды жазамын, мектепке дейінгі тәрбие немесе оқыту әдістемесі бойынша, сосын мектепке дейінгі педагогика және психология блогы бойынша жиналған балымды жазамын, сосын осы тестілеу нәтижесін документін өзінің жүктеймін. Жүктеу деп басып, оны жаңағы жүйеге тіркеймін. Менің толтырылған блогым, тестілеу нәтижесін мен толтырдым, ол көк түске боялды. Мен көріп тұрмын, тестілеу күнін жазыппын, тестовый организация өткізілген орны, жиналған балдарым бар 21-20, жалпы бал 41, сосын жаңағы сканерленген, бекіткен құжаттың көру батырмасы бар. Мысалға, ол батырмаға басқан кезде мен міне жүйеге тіркелген документтің құжатын көріп тұрмын. Бұл ақпаратты бір қате жіберген кезде сіздер іс-әрекеттер деген жерде редакциялап, өзгертіп, немесе жойып, өзгерте аласыздар. Келесі, эссе блогы бар. Эссені жаңағы жүктеу үшін сіздер дәл солай плюс батырмасын басасыздар, модальді терезе ашылады, эссенің жаңағы тақырыбын жазасыздар. Содан кейін, мысалға, жаңағы эссені оқу үшін
оқу үшін, тексеру үшін сіздер құжатқа сілтемені тіркеуге болады, ссылканың өзін жазуға, немесе құжатты файл ретінде тіркеуге болады. Ол үшін сіздер жүктеу батырмасына басасыздар, сосын жаңағы эссені жүктейсіздер. Немесе егер де сіздер НКТ-ні, тестіні 2021 жылы тапсырған болсаңыздар, ол кезде эссені толтырудың қажеті жоқ. Енді екі жағдай ғой. Эссені толтыруға болады, жүктеуге болады, немесе сіздер былтыр тестіні тапсырған болсаңыздар, эссені толтырудың қажеті жоқ. Өйткені тестілеу ескі үлгі бойынша өткен сіздерде. Келесі. Қазіргі санаты текущая категория дейді ғой. Бұл блокты толтырасыздар, плюс батырмаға басасыздар, модальды терезеде сіздер қазіргі санатны текущая категорияны таңдайсыздар, өткен орынны, сосын санатты категорияны беру немесе растау туралы бұйрықтың күнін жазасыздар, сосын оның бұйрықтың өзін жүктейсіздер. Дәл солай білімді толтырамыз, плюсқа басасыздар. Мұғалімнің растайтын образованиясын, білімін растайтын құжатын өзін жүктейсіздер, жолдарды толтырасыздар. Біліктілі арттыру курстарын өткен туралы құжаттар дәл солай керек барлық жолдар толтырып, өзін құжаттарды жүктейсіздер курстар бойынша. Жұмыс өтіліне тоқтайсыз, кішкене түсіндіріп кетейін. Жұмыс өтілінде стаж работында кезінде сіздер өтіл деп таңдайсыздар. Сосын жұмыс орнын белгілейсіздер. Сіздің трудовая книжка дейді ғой, сол кітапшада берілген барлық жолдар, жұмыс орындарды жазып шығасыздар. Немесе, мысалы, 3 мектепте, 3 балабақшада жұмыс істеген болсаңыздар, соның барлығын жүйеге енгізесіздер. Яғни, мысалға, мен мұғалім ретінде, мынау 1-ші балабақшада жұмыс істеген, 3-ші балабақшада, сосын қазір мен 4-ші балабақшада жұмыс істеп жатырмын. Сол 3 рет мен өз жұмыс өтілін енгіздім. Және міндетті түрде сіздер трудовая книжканың скан көшірмесін сканерлеп жүйеге кіргізесіздер. Астыңғы жақта сіздер барлық жұмыс орындарын енгізгеннен кейін, мына счетчикта сіздердің мамандық бойынша жинақталған жұмыс өтілін санап береді. Оның ішінде педагогикалық пен осы білім беру ұйымында жасап жатқан уақытын санап береді жүйе. Міне, мен скан көшірмесін тіркедім, оны қарауға болады. Келесі, барлық негізгі құжаттарды тіркеп толтырғаннан кейін мен жалғастыру батырмасына басам. Енді біз портфолио бөлімдеріне өтеміз. Біз өтініш формасын жасадық, негізгі құжаттарды жаздық, енді портфолионың өзін толтырайық. Портфолионың өзінде бірнеше блоктар бар. Ол шеберлік пен дағдылардың қалыптасу көрсеткіштері, сабақ өткізу сапасы, сосын педагогтың кәсіби жетістіктері деген блоктар. Әрбір блокта хабарламалар бар. Сіздерге егер түсініксіз болған жағдайда, сіздер мына хабарламаға қарап шықсаңыздар болады. Мысалға, шеберлік пен дағдылардың қалыптасу көрсеткіштері, бұл жерге сіздер оқушылардың дағдылары мен дағдыларын қалыптастыру деңгейін арттыру динамикасы 4%-ға дейін болу керек деген хабарламаны көресіздер. Сабақ өткізу сапасы деген бар. Бұл жерге сіздер сабақтың бейне жазбасын енгізесіздер. Яғни, сіздерге көрсетіп шығайын. Біріншісін көрсетейін, шеберлік пен дағдылардың қалыптасу көрсеткіштерін плюс деп батырмаға басқан кезде сіздерге мынандай мональды терезе шығады. Бұл жерде міне біз көріп тұрмыз, динамика 4%-ға дейін болу керек екен хабарламаны көреміз, сосын материал атауын жазасыздар да сол қалыптасу көрсеткішін жүктейсіздер. Ал сабақ өткізу сапасы блогында сіздер сабақтың бейне жазбасының сілтемесін енгізесіздер. Яғни сіздер видео
сабақтың өзін видеоға түсіресіздер, оны мүмкін жаңағы Google Docsке болсын, немесе YouTubeға жүктейсіздер, сосын содан кейін сол видеоның сілтемесін біздің мынау жүйеге мынау сілтеме деген жолға тіркейсіздер. Сонда материал атауын толтырасыздар, сілтеменің өзін қоясыздар, сосын сақтау батырмасына басасыздар. Енді бейне жазба туралы көп айтпай ақ қояйын, өйткені сіздер өздеріңіз білесіздер, жаңағы ережеде жазылған қандай болу керек, ол жаңағы монтажсыз, жаңағы аудио бейне болу керек, видео, сосын ол жаңағы сіздің 10-15 минуттық, 15, шатаспасам 10-15 минуттық видео болу керек. 15 минуттық. Келесі, бізде педагогтың кәсіби жетістіктері деген блог бар. Да, солай плюс батырмасына басасыздар. Сосын, қандай хабарламаны көріп тұрмыз, өте маңызды. Ол жеңімпаз немесе жүлдегер, немесе қатысу жайлы, жаңағы қатысу жайлы ақпарат болу керек, облыстың немесе республикалық маңызы бар қаланың және астынан деңгейі бар болса. Келесі, бұл жерде дәл солай сіздер жетістіктің атауын жаңағы таңдайсыздар, жүйеде ол барлығы толтырылған, списоктың өзіне тізімнен таңдап, өткізу орнын, өткізген жылын, деңгейін, алған деңгейіңіздің нәтижесін жазасыздар, сосын сол кәсіби жетістігін растайтын құжаттың өзін жүктейсіздер. Міне, мен айтқан барлық 3 блокты толтырдым, ол қазір менде көкпен беріліп тұр, Келесі, маған барлық блоктар толтырғаннан кейін жалғастыру батырмасы активный болып тұр, мен оған баса аламын. Біз 3 қадамның барлығын өттік. Өтініш формасын толтырдық, өз өтініштің жаздық, негізгі құжаттарды енгіздік, портфолионың өзін толтырдық, енді бізге ең соңғысы қол қою керек. Біздің жүйеде ешқандай ограничение, ондай жоқ, сіздер өздеріңіздің жаңағы өтінішті шығарып, оған жаңағы қолмен қойып, оны сканерлеп жүйеге тіркеуге болады, немесе ЭЦП-мен қол қойсаңыздар болады. Ондай кезде біз не істейміз? ЭЦП-мен қол қою керек болған жағдайда біз қол қою батырмасына басасыздар, жаңағы NCLR программасын қосып қол қоясыздар. Немесе, енді бір жаңағы адамдарға ол ыңғайлы болып жатса, қолданбаның үлгісін жүктеп алу батырмасына басасыздар. Жаңағы заявленияны распечатываете, печатьқа шығарасыздар, оған қол қоясыздар, сканерлейсіздер, содан кейін оны жүйеге тіркейсіздер, тіркеу деп басасыздар. Келесі, енді мына жерге қарайықшы, хабарлама тұр. Өтінішке қол қою керек, біз оны қол қойдық, содан кейін тексеруге жіберу түймесін басыңыз деп тұр. Қазір менің скринімде қол қойылмаған, сондықтан менің батырма, тексеруге жіберу батырмасы белсенді емес, не активді. Мен оны қол қойған жағдайда біз өтінішпен портфолионы тексеруге жібере аламыз. Қазір бұл батырма белсенді болып тұр. Бұл батырмаға басып, біз өтінішпен портфолионы тексеріске жібереміз. Болды. Тексеріске жібердік. Енді жаңа мына жерге қарайықшы, біздің өтініштің мәртебесі жаңа мәлімдеме болып тұр, Это новое заявление. Енді тексеріске жібергеннен кейін оның статусы өзгеріледі, мәртебесі. Қазір біздің өтініштің статусы директордың қол қоюында. Ендігі кезекте педагог жүйеге кіріп, өзінің жаңағы өтініші бойынша мәртебесін тексеріп отыра алады. Яғни, қазір мысалға ол директордың қол қоюында екен. Ал директор өтініште қате тауып, оны қайтадан педагогқа жіберген жағдайда өтініштің статусы мәртебесі өзгертіледі. Мысалға, міне мен көріп тұрмын, Элина мұғалімнің өтінішінің де қате табылған, оның мәртебесі директормен қайтарылды. Егер де көз батырмасына бассақ, бізге мындай хабарлама шығады. Сіздер 3 күннің аралығында портфолио бойынша қателікті жөндеп, өзгертіп шығу керексіздер, дополнить жаңағы қателіктеріңізді өзгертіп шығу керексіздер. Бұл хабарлама ережеде өзінде жазылған, сондықтан біз жүйеде осындай хабарламаны жасадық, сіздерге ыңғайлы болсын деп. Окей деп басасыздар.
Енді қате тап сол өтінішке кірген кезде бізге қызылмен хабарлама шығады. Яғни қызыл түс түсініктеме қалдырылған жазбаларды белгілейді. Түсініктемені көру үшін сканерленген көшірмені кеңейтіңіз дейді. Яғни қызылмен барлығы берілген, ол қателік деген мағынаны білдіреді, қате шыққанын. Мысалға, менің жеке куәліктің скан көшірмесінде қате бар екен. Директор оны қабылдамаған, сондықтан маған оны түзетуге жіберген. Енді педагог ретінде мен оны қараймын. Содан кейін бұл скан көшірмені өзгертемін. Мысалы, қарау батырмаған басқан кезде мен директордың комментариясын көріп тұрмын. Ол маған скан көшірмені өзгерт деп тұр, заменить. Мен қатені түсіндім. Енді X батырмасына басып дұрыс скан көшірмені бекітемін. Енді мен өзінің қателігімді жөндедім. Көріп тұрмыз, барлық жаңа қызылмен беріліп тұрды ғой. Біз жеке куәліктің скан көшірмесі. Ендігі кезекте ол өзгертілді, көкпен боялып тұр. Біз оны қайтадан тексеріске жібереміз. Ол тексеріске енді скан секретардың яғни комиссияға исполнительға портфолио мен өтінішті жібермей тұрып, міндетті түрде білім беру жаңағы деңгейіндегі секретарь мұғалімнің өтініші мен құжаттарын тексеріп шығу керек. Сондықтан оның мәртебесі өтінішінің тексерісте деп көрсетіліп тұрады. Ал егер де секретарь, садикта комиссияның секретары қате тауып, оны түзетуге жіберген кезде, педагогтың жеке кабинетінде өтініштің мәртебесі түзетуге жіберілді деп беріледі. Мысалға, міне көріп тұрмын, мен педагогтың секретарь 2 қате тауыпты. Сондықтан менде 2 деген сан көрсетілген. Енді педагог ретінде мен оны көз батырмасына басамын. Қайтадан маған хабарлама шығады, 3 күн ішінде маған қателікті жөндеу керек. Енді қызыл хабарламаны оқиық. Өтімді қайта жаңағы секретарға тексеруге жіберу үшін барлық ескертулерді түзетіңіз дейді. Қателікті жөндейік. Міне, мысалға, секретарь аттестационный комиссия, аттестаттау комиссиясының хатшысы қазіргі занат деген блогында қате тауыпты. Біліктілік арттыру курстарынан қателік тауыпты, оның барлығы қызылмен боялған. Мен педагог ол өзгертемін жазбаның барлығын. Мысалға, бұл Алиханова Әсем, секретарь аттестационной комиссии, приказды бекітіңіз, кіргізіңіз депті. Сондықтан мен скан көшірмені өзгертіп, дұрыс құжатты енгіземін. Ал біліктілік арттыру курсында маған исправить год, жылды өзгертіңіз деген хабарлама шыққан. Мен сондықтан жылды дұрыстап өзгертіп, қайтадан бұл портфолияны секретарға тексеріске жіберемін. Егер де бұл қателік болып тұрған кезде қызылмен боялса, енді мен қатені жөндегеннен кейін көкпен боялып тұр. Қазір әрбір блокта тарих деген кнопка батырма бар, тарих батырмасына басқан кезде сіздерге жаңа қате деген комментарияларды көре аласыздар. Енді ал кешіресіздер қайда? Менің өтінішім исполнительге госуслуға түскен кезде өтініш бойынша мәртебе мемлекеттік қызмет тексеруде деп көрсетіледі. Исполнитель госуслугада, мемлекеттік қызметте менің өтінішімді қабылдамаған жағдайда өтініштің мәртебесі мемлекеттік қызметте қабылданған жоқ, қабылдамады деген мәртебе шығады. Енді бұл мәртебе бойынша бізге құжатты көру үшін, мысалға, расписканы, бас тарту туралы қолхатты көру үшін сіздердің 2-ші батырмаға басасыздар. Жүйе сізге автоматты түрде жаңағы исполнительдің, мемлекеттік қызметтің, білім беру ұйымдарында қызмет атқаратын педагогтердің аттестаттаудан өту үшін құжаттан қабылдаудан бас тарту туралы қолхатын көріп жүктей аласыздар.
мысалға көріп тұрмыз, иә, алған бұл кісі мысалға исполнительдің аты жөні болады. Барлық бұл форма өзі ережеден алынған. Оны жүктеп алсаңыздар болады. Енді бірақ исполнительдің сізге қателіктерді түзетуге жіберген кезде сіз ол қателіктерді жөндей аласыздар. Дәл солай сіздер портфолионың ішіне кіріп, мынау барлық қателіктерді көресіздер, қызылмен беріледі. Мысалға, исполнитель маған не жазған, иә? Заявлениенің өзінде сіз заявлениеда, өтініште сіз күнді дұрыс бермепсіздер. Мен өтініш формасына кіремін, сосын жаңағы өтініш берген күнді өзгертемін. Қателікті жөндедім, сондықтан жалғастыру батырмасына басамын. Енді біз өтінішіміз әртүрлі статустан, мәртебеден өтті, иә. Ол директорге түсті, директордың қол қоюында болды. Сондықтан содан кейін ол маған директор қайтарды, иә. Мен өзім қателігімді жөндедім. Содан кейін қайтадан директорге жібердім, тексеріске жібердім, иә. Ол тексерісті маған қайтып келді, түзетуге жіберілді. Ол барлық біз историяны, тарихты көріп тұрмыз. Ол үшін бізге қолдану тарихы деген үстінде батырма болады. Сол барлық тарихты көру үшін бұл батырмаға басасыздар. Ал мемлекеттік қызмет тексеруінде деген міне көріп тұрмыз, бірақ ол кісі исполнитель менің өтінішімді қабылдамаған. Ал ол қабылдамаған жайлы түбіртекті қолхатты көру үшін мен мына батырмаға басамын. Өзім өтініш бойынша барлық тарихты көріп тұрмын. Енді менің өтінішімді барлық қателіктер жөнделгеннен кейін исполнитель, иә, атқарушы мемлекеттік қызметте өтінішті қабылдағаннан кейін өтініштің мәртебесі мемлекеттік қызмет қабылданды деп өзгертіледі. Исполнитель менің өтінішімді қабылдаған жағдайда мен дәл солай мынау көру батырмасына басып, иә, құжатты мен білім беру ұйымдарында қызмет атқаратын педагогтердің аттестаттаудан өту үшін құжаттарын қабылдау туралы қолхатты жүктей аламын. Бұл қолхат дәл солай ережеден алынған, цифрмен қойылғанын көріп тұрмыз. Өзі орындаушының аты жөні бар исполнительдің, иә. Және осы қолхатта менен исполнитель қабылдаған құжаттардың тізімін көріп тұрмыз. Ол өтініш, скан көшірме, иә, удостоверение, дипломымыз бар. Жаңағы стаж, трудовая книжканы енгіздік қой, соның барлық тізімдері тұр. Ал біздің өтінішіміз комиссияға өткен кезде, иә, жаңағы аттестационный комиссия менің өтінішімді тексерген жағдайда, комиссияға тексеріс кезінде өтінішімнің мәртебесі комиссияға жіберілді деп көрініп тұрады. Мен енді түсінемін, иә, менің өтінішім жаңағы сараптамалық кеңесте немесе аттестаттау комиссиясы оны тексеріп жатыр екен. Аттестаттау комиссиясы өзінің шешімін шығарған кезде, иә, біліктілік санатына сәйкес келеді, жаңағы сәйкес келмейді деген жағдайда, мен дәл солай өз мәртебемді көре аламын. Яғни, мынау өтініш бойынша, по заявлению, портфолио бойынша маған шешім шығарылған екен. Екінші біліктілік санатына маған жаңағы кешіресіздер, мен берген, мәлімделген санатқа сәйкес келеді деген жаңағы шешім берілген. Педагог модератор маған берген екен. Жүйеде өтініш бойынша шешім шығарылғаннан кейін мен өзінің профиліме кіріп, удостоверениені жүктей аламын. Ол үшін педагог өзінің аты жөніне басады, өз профиліне өтеді, санаттар деген жерде мынау скан көшірмесіне басады. Яғни жүйе сіздерге автоматты түрде удостоверение жасап береді. Қолмен жазудың ештемен қажеті жоқ, барлық автоматты түрде шығарылады. Кез келген уақытта жаңағы педагог жүйеге кіріп өзінің удостоверениесін көшіре алады. Міне, мысалға, удостоверениенің өзі мынандай түрде берілген, иә, орысша түрінде бар, қазақ тілінде бар, иә, астында цифрмен қойылған, өзінің қай жерден берілген, қай күні берілген, иә, руководитель кім, басшысы кім, оның барлығы жазылып тұрады.
Ал жазылып тұрған мысалға осы куәлік Әлкеева Дария, я аты жөнді, жаңағы берілген күні, орны, бұл барлық ақпарат сіздердің толтыруыңызға байланысты. Яғни место выдачи тестовой школы 1 деп тұр, я. Оны администратор барлық баптаулар настройки бөлімінде жазған. Сондықтан барлық автоматты түрде құрылады құжаттар. Енді тағы да қайталап шығайық, я. Мен жаңа барлығын түсіндірдім сіздерге, скринде көрсеттім, 5 қадамды көрсеттім. Біріншісі мен сіздерге айттым, я, педагог сайтқа өтеді, жүйе әкімшісі берген логинмен тіркеледі, авторизация жасайды, я. Сосын екінші модуль, өтініштер модулінде аттестаттауға қатысатын заявлениясын, өтінішін жасайды, я. Сосын портфолиясын толтырады, құжаттарын тіркейді, ол өтініш пен портфолияға жаңағы ІЦП-мен қол қояды, я. Немесе жаңағы заявленияны шығарып алады, өз қолымен қояды да, оны қайтадан жүйеге енгізеді. Сосын өзінің статусы, жаңағы өтініші бойынша статусты тексеріп отырады. Ол менде директорда ма, исполнительда тұр ма, немесе комиссияға жіберілді ма, соның барлығын педагог өзі жүйеге кіріп тексере алады. Болды. Менің оқытуым бүгінге осы. Бір сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Мен жауап берем сұрақтарыңызға, немесе менің қасымдағы әріптестерім көмектеседі, жауап береді. Тағы да қайталап айтайыншы, мен ұмытып кеттім сіздерге айтуға. Чатқа қосылған кісілер, я, оқытуды қайтадан чатқа жазып жіберіңіздерші, қай районнан боласыздар, қай балабақшадан, аты жөн, сосын жаңағы должность, лауазымды жазып жіберіңіздер. Біз участниктердің барлығын көрейік, кім қатысып отқанын. Саламатсыз, Әйгерім Мұратовна, бұл Нұрай балабақшасынан, Асакаров ауданынан. Бізде мынандай сұрақ болып тұр. Сонда мынау жүйені енгізу үшін қанша төлеу керек? Так, Нұрай мектебі. Ой, Сәт Нұрай, кешіресіздер. Бізде ценовое предложение, коммерческий предложение деген бар ғой, файл. Соны сізге жіберейік, сіздер танысасыздар, ал былай айтсам, ол айына 10.000 теңге. Біз мысалы бұл жүйені керек айларға ғана мысалы нетіп енгізіп, керек жоқ айларда бұны пайдаланбаса бола ма? Мысалы, жаңағы аттестация 2 рет өтеді ғой жылына. Сол мысалы көктемнің 3 айына, мысалы жаңағы қысқы 3 айға енгізсек бола ма? Былайша срок оказания услуги дейді. Ол 12 ай. Бұл сұрақ бойынша енді сіздермен жеке сөйлесек, неге? Өйткені қазір сіздер егерде жаңадан договорға отырсаңыздар, ол қазір біз апрель айынан болады. Яғни бірінші рет жұмыс істеп тұрсаңыздар, бірінші рет жұмыс істейсіздер ғой, иә? Иә. Онда сізбен біз апрель айынан бастап договорға тұрамыз. Айына 10.000 теңге. Телеграм-чатта жазып жіберіңіздер, иә? Осындай балабақшадан маған коммерческое предложение керек деп, сосын сіздің почтаңызға біз коммерческое жібереміз. Ссылканы жазып беріңіз, сіз жаңа чатқа. Так, басында жібергеміз, общий чаттан қараңызшы, мына жерде сағат 3:07 кеткенде ссылканы жібергеміз телеграм-чатқа. Ол телеграм-чатқа жазып жіберіңіздер, біздің менеджерлер сізге жібереді сосын коммерческаны. Ал коммерческийді сіз бухгалтерге бересіз ғой. Жақсы, рахмет. Сұрақ қоюға бола ма? Да, қоя беріңіз. Жаңа сіз айтыңыз ғой, біз педагогтарды тіркейміз, оларды тіркедік, оның логиндарын кіргіздік, парольдері жоқ. Жаңағы отдел кадровқа кіргенде, олар әлі жаңағы крестикпен белгіленеді. Егерде олар өздері уже педагогтар кіргеннен кейін, тіркелгеннен кейін, өздері бөлек логин арқылы тіркелгеннен кейін, тек қана сол уақытта зеленый галочка болып шығады ғой, дұрыс қой? Да, дұрыс айтыңыз. Потому что там есть такой пункт внизу, изменить пароль. Мен парольді өзгертсем, значит, өз жаңағы, как администратор ретінде кірген паролімді өзгертем. Мен оны тиіспеймін. Дұрыс қой? Педагогтарды кіргізгенде. Ең бірінші сіз логин бересіздер. Содан кейін мұғалім,
логин бересіздер, содан кейін мұғалім логинмен тіркеледі, ол өзі жазайды, парольді, ол парольді сіздер білмейсіздер, ал егер де мұғалім сізге келеді ғой, мен өзім паролімді ұмытып қалдым десе, онда сіздер сбросить пароль деп басасыздар да, жаңадан пароль бересіздер. Сондай сіздерге логин емес, логинді да өзгертуге болады. Пароль жайлы айтып тұрмыз ғой, парольді. Пароль өздері жазады ғой парольді. Біз оған пароль бермейміз ғой, педагогтарға. Әрине, ең басында парольді өздері жазады. Бірақ әртүрлі жағдайлар болады. Егер де мұғалім сол жазған парольді ұмытып қалып, сосын жүйеге кіре алмай жатса, сіз администратор ретінде сол сбросить пароль деп басасыздар. Тағы да бір сұрақ, мен просто Zoom конференциядан шығып кеттім сол уақытта. Сіз жаңағы педагогтарды өздері тіркеген уақытта олар қалай кіреді? Мен олардың логиндарын берем, солар өздері педагог білім алға кіріп, сол логинін жазады, содан кейін өз парольдарын құрастырады и өздері міндетті түрде кіре алады да? Дұрыс айттыңыз. Міне, логинді жазады, сосын пароль өздері құрайды. Сіз білмейсіз оны. Парольді жазады, сосын зарегистрироваться деп басады. Дұрыс. Значит, біз берген логин бойынша олар сол педагог білім алға кіре алады, дұрыс қой? Дұрыс. Все, жақсы. Ермұрат, сәлеметсіз бе? Айта беріңіз. Телеграм-каналға мені жібере саласыз ба, сосын өткізіп жатқан слайдымызды? Ссылка керек дейсіз ба? Қазір мен чатқа тағы да жіберейін, да? Жоқ, телеграмға тіркелдік. Осы жаңағы сабағымыздың несін ссылкасын да жібере салыңызшы. Жібереміз, әрине жібереміз. Қараңыз. Мысалы, мен қателікті таптым, директор тапты, мысалы мен таптым, тәрбиешіге или педагогқа 3 күн беріледі қатені өзгертуге. Дұрыс қой? Да. Егер де олар сол 3 күннің ішінде өзгертпесе, олар жаңағы уже аттестацияға кіре алмайды, да? Так. Қазір 1 минут. Себебі олар оны өзгертпесе, ол уже қате болып шығады. Ол жаңағы, мен оны жаңағы жібере аламын ба аттестация мүшелеріне? Мен уже оны жібере алмаймын ғой. Или жаңағы қатемен жіберем ба аттестация мүшелеріне? Қазір 1 минут, мен сіздің сұрағыңызды түсіндім. Мынау жайлы айтып тұрсыз ғой, көріп тұрсыз ғой, менің экранымда? Все. Здесь вот мен жазуым керек, полностью имя, отчество. Вообще, согласно правил, в течение 3 рабочих дней түзету керек. Если не исправили, то они автоматически не могут участвовать в аттестации, правильно? Видите, так как это первый раз, мы прям так сильно не ограничивали, чтобы они не смогли. Но согласно правил, нужно укладываться в эти 3 дня. То есть, комиссия имеет право их не взять. То есть, согласно правил, комиссия может их не принять. Но вот так жесткие правила, чтобы вот прям закрыть доступ учителю, мы пока еще такого не делали. Пока это как уведомление. А еще тогда такой вопрос. Ведь аттестационная комиссия проверяет документы, находит ошибки. Они имеют право, получается, опять дополнительно отправить на 3 дня, исправить ошибки? Или все, уже аттестационная комиссия не принимает документы, и педагог автоматически не аттестован? Вы имеете в виду в организации, да? Да, вот вначале же организация, я так что поняла из ваших слов, документы все прикрепляет педагог, потом уже директор и, допустим, или я, как методист, проверяю документы, нахожу ошибки, отправляю педагогу, в течение, там, допустим, может, по каким-то техническим обстоятельствам и так далее. Педагог не смог изменить. Дальше же я, как директор, должна подписать, я же на себя беру ответственность, что все документы правильно, я подписываю и отправляю в аттестационную комиссию. А если документы неправильные, я подписываю, значит, я сама свою некомпетентность показываю тем самым. А уже когда аттестационная комиссия проверяет, она же опять эти ошибки увидит. Это же комиссия, они же видят все ошибки. Вот аттестационная комиссия еще раз направляет на исправление ошибок тогда в течение 3 дней или уже все? Нет, аттестационная комиссия на исправление не отправляет, она сразу пишет отказ, например, если они нашли ошибки, да, как, при оказании госуслуги секретарь увидел ошибки, она сразу формирует расписку об отказе,
по таким-то причинам, что тут неправильно. Но педагог может откорректировать данные и повторно подать. Ага. Это именно, здравствуйте, это именно по оказанию госуслуги. А то, что комиссия рассматривает, как Да. только заявка поступила в комиссию, она вообще никакой редакции не подлежит. То есть члены комиссии, они уже не отправляют вам на доработку. Они увидели ошибку, они вам вынесли решение, что ваш там педагог не соответствует. И все, с этой заявкой вы ничего не можете сделать. Вот у меня И интересно, это получается, когда... очень важно. Все понятно. Вот директор отправил к вам. Вначале, получается, смотрит секретарь. Если секретарь видит ошибки, он может на доработку отправить. А Да. до комиссии секретарь же смотрит, получается? Ну да, до комиссии Да, имеется в виду всё, ваш внутренний секретарь. секретарь внутри вашей организации. В нашей. А у А вашей уже когда она попадает в отдел образования либо в управление, там уже все, корректировок нет. нет. Поэтому очень важно надо Вот поэтому я хотела на проверять. этот акцент сделать для всех педагогов, которые сидят в нашем Да. чате, чтобы они сейчас это услышали. Да. Очень важно, чтобы педагоги услышали и при заполнении своего же портфолио, чтобы сами по 10 раз проверили, лучше уже вначале потратить, да, время на заполнение портфолио и прежде чем отправить ее дальше на проверку. Хорошо, спасибо. Саламатсыз ба? Саламатсыз, айта беріңіз. Менде мынандай сұрақ осына слайдтарыңызды білім бөлімдеріне жіберсеңіз, олар бізге жіберсе қалай толтыратын неткен осы. Жаңа сабақ жүргіздіңіз ғой сол бойынша. Да, жібереміз оны, уайымдамаңыздар. Жақсы. Тағы да сұрақтар бар ма, әріптестер? Қоя алыңыздар. Система бойынша. Саламатсыздар ма? Бұл сұрақ болады ма? Айта беріңіз. Бұл нені білім алды толтырады тек қана аттестациядан өтетіндер ғана ма, ал өтпейтіндер толтырмайды ма? Аттестацияға кім қатысты, кім жұмыс істейді, сол кісілер ғана толтырады. Кім аттестаттаудан өтеді, немесе комиссия мүшесі болады, сол кісілер толтырады. Сол кісілер келеді жұмыске. Ал жай тәрбиешілер аттестациядан өтпейтіндер толтырмайды, да? Керек емес оларға. Ал енді тағы да екінші сұрақ. Міне біз өтейін деп отырмыз, ала берсе міне апрельде. Біз ертерек дайындап толтырып қойып алсақ бола ма? Жартылай толтырып, ал егер өтетін болсақ, жаңа балдарын бәрін кіргізіп, ондай мүмкіндік бар ма? Әлде әбден өткеннен кейін ғана бірақ толтырамыз ба? Жоқ, әрине қазірден бастап кіріп, толтыра беріңіздер, асықпай, өз құжаттарды тексеріп, бірден толтырып, дайындау беріңіздер. Жақсы, рахмет, түсіндім. Егер де олар тесттен өтпесе, қалай олар өтініш жазады? Олар тесттен өтпей, олар тіркеле алмайды. Тек қана администратор қазір педагогтарды тіркейді. А педагог лично кіріп тіркелуге болмайды. Тесті болмаса қалай он тіркеледі? А егер де ол өтпесе, ол же получается өтінішті берді ма или жоқ па? Или бола ма кіре беруге? Жүйеге кіріп, мұғалім заявлениесін тіркей алады, бірақ ешқайда ары қарай жібермейді ол. Тек қана өзінің портфолиосын толтырып, құжаттарын толықтырып, күте тұру керек. Тестті өтсе, тесттің результатын қосып, содан кейін уже заявленияны подписывать етіп, ары қарай жібереді. Ал оған дейін ол тек қана жаңағы портфолиондағы ішіндегі құжаттарды енгізіп, жаңағы тестті күту керек. Тесттен өтпей қалса, ол уже ары қарай ешқандай жаңағы заявканы жібермейді ары қарай. Рахмет. Саламатсыз, мынандай сұрақ қоюға болады ма? Саламатсыз. Менде мынандай сұрақ бар. Біз тест тапсырады, тест тапсырғаннан кейін сол жерде эссе жазады. Сразу тестте отырып. А сол эссені тіркеуіміз керек па, или өзіміз қайтадан жазуымыз керек па? Ол жерде жазған эссені біз қайтадан прямо тура сондай-ақ мына жерге тіркей алмаймыз ғой. Тіркей аласыздар, оларда сілтеме болады ғой. Жаңағы иінмен кіресіздер, и сіздің жаңағы результаттарын шығады, эссе, и жаңағы тесттің қағазы. Сұрақ қойуға болмай кетсеңіз, что вы ознакомились. Не надо Болады. фамилию, инициал.
педагогтар аттестациядан өтіп болмаса биылғы жылғы толтыруға керек емес қой, иә сонда? Иә, керек емес. Мысалы келесі жылға, иә, бірақ мысалы өтетін болса, келесі жыл бірақ толтырамыз, иә сонда? Да. Әйгерім Мұратовна, бұрынғы мысалы өткен педагогтар емес, осы биылғы 2022 жылдан бастап қоя осы электронды портфолияны толтырамыз. Иә, биылғылар ғана. Өткендер керек жоқ. Вова, ты поел? Қазір бір минут. Көктем, ясли сад. Задвигай, домойте. Ясли сад, көктем, микрофон өшінші. Стульчик задвинь, стульчик задвигай. Кружку. Сұрағыңызды қайтадан айтып жібересіздер ме? Ертөстік садиға сіз қойдыңыз, иә, сұрақты? Иә, мен сұрақ қойдым сізге, осы биылғы 2022 жылдан бастап электронды портфолио толтырамыз деп. Иә, осы жылғын толтырасыздар. Былтырғы өтіп кеткендер керек емес. Қалса Балдырған Бөбекжайдың портфолиясын директ осы жол заверять ету керек пе, жауапты тікелей жүктей береміз бе? Заверять, түспетін тағы да сұрағыңызды қайталаңызшы. Педагогтардың портфолиясындағы жетістіктерді директоры заверять етіп, печать қолын қоятын. Енді осы жолы заверять ету міндетті ме, жоқ әлде тікелей жүктей береміз бе жүйеге? Электронно заверяет. Осы жүйеде директордың өзінің жеке кабинеті бар, ол жерге сіздің портфолионыздағы түгел құжаттар сол директорға түседі, ол содан кейін өз кабинетінен электронды түрде оны как-то подписывает. Қазақша. Түсінікті, рахмет. Тағы да сұрақ болады ма? Жаңағы мені заверить етілген, уже бізді заверить етіп дайындап қойдық. А ол уже не подлежит, да? Оны тіркемейміз ғой. Директордың печаты қойылған, қолы қойылған, скан документтерді біз тіркемейміз ба? Если уже солай болса, можете так прикреплять в систему, бірақ электронно бәрібір директор қол қою керек. Аха, түсінік, рахмет. Сәлеметсіз бе? Әйгерім Мұратовна, сұрақ қойсам бола ма? Да, қоя беріңіздер. Мен былтыр аттестациядан өткем 21-де. Біз ештеме жазған жоқпыз ғой. Біз енді 5 жылдан кейін өтем міндеттіміз бе? 5 жылдан кейін или тағы да сарапшы зерттеушіге тапсыра беруге бола ма? Қазір 1 минут. Сіз тест в прошлом году проходили, да? 21-ші жылы. Аға, 21-де өттім. Әлі оның срогы кеткен жоқ па? Жоқ, 21-дің ноябрінде өтіп келдім мен. Тогда вы можете сейчас подавать на аттестацию, эссе керек жоқ сізге. Эссе керек жоқ, бірақ зерттеуші сарапшыға тапсыра беруге болады. Жоқ, олай болмайды. Если вы сдавали тест как зерттеуші, модераторға, тогда вы только на модератора можете подавать. А зерттеуші басқа категорияға сіз тағы да тест сдавать должны. Жақсы, жақсы, рахмет. Сұрақ қойсам бола ма, саламатсыздар ма? Қойыңыз. Әйгерім Мұратовна, Жезқазған қаласы Балдырған Бөбекжайынан мысалы менде осы жол тапсыратын біраз тәрбиешілерім бар, педагогтарыммен. Сонда біз уже мынау осы білім алға не етуіміз керек қой, комиссия приглашениемен. Я солай. Сұрағыңызды қайтадан қайталап жібересіз бе? Жезқазған Балдырған Бөбекжайы.
мындай сұрақ қойсақ болады ма? Беріңіз. Мысалға, высший категориясы бар да, бұрынғы. Егер болмайды ғой. Сізді естілмейді. Қайтадан басынан қайталап жіберіңізші, сұрағыңызды үзіліп кетті. Мысалға, педагог высший категорияда отыр. Ол егер сол высшийға балым жетпейді, өзінде қорқыныш болып тұрса, ол модераторға бере беруіне болады ма? Если ол модераторға будет тестироваться как модератор, то подаст только как на модератора будет аттестоваться. Жақсы, түсінікті. Система бойынша сұрақтарыңыз болса қоя беріңіздер. Сұрақтар болмаса, онда біз онда бітірейік оқытуымызды. Болады ма? Жаңа ғана мен сұрақ қойып едім Қарағанды қаласынан. Жаңа біз ертерек етсек, ол сохранить етіп тұрады ма? Одан кейін егер өтпей қалса, оны удалить етеміз ба, или солай тұра бере ма? Жаңа аттестациядан өткенше дейін біз толтыра берсек, портфолио бәрін толтырып кіргізе берсек, эссе бәрін. Кімдерді ашаларға жатыр екен? Ясли сат Айгөлек, микрофоныңызды өшіріңізші, өтінемін. Кедергі болып жатсыз ғой? Бірдеме аласың да? Ясли сат Айгөлек. Так, Смотрите, сіздің сұрағыңыз бойынша 33-е, да? Комплекс школы, Ясли сад. Можете заранее подготовить, заполнить портфолио, да, и ожидать, когда тесті өткенше. Ол жүйеде бәрі сақталады. Сосын кейін тесті өтпей қалсаңыз, сол жаңағы заявленияны қалдыра беруге болады. Немесе вы можете удалить и в следующем году заново уже заполнить. Но, в принципе, если вы еще раз потом хотите еще раз подавать заявление, то можете его оставить как есть. Жақсы, онда бүгінше біз оқытуымызды бітіреміз. Служба поддержкидің, мен телеграм ссылкасын барын жібердім. Қайтадан қазір кім жазбай қалды, чатқа жазып жіберіңіздер, қай район, қай организация, кім отыр, бізде фия участников, аты жөніңіздеріңізді. Біз қазір уже бітіреміз, өшіреміз конференцияны. Жақсы. Рахмет, әріптестерге рахмет оқуға қатысқаныңыздарыңызға. Онда жүздескенше сау болыңыздар. Жақсы, рахмет. Әлі де оқытулар болады. Бүгін бірінші кезең ғана болды. Келесі оқытуды күте тұрыңыздар. Әлі сіздерге жазамыз, қай уақытыны, қай күні болатынын. Жақсы, онда сау болыңыздар. Шығуларыңызға болады конференциядан. Мұратовна, жаңа мен сұрақ қойбейм, интернет істемей қалды компьютерімді. Айта беріңіз сонда қазір, аха. Курткадан кіріп отырмын қазір. Жаңа мен осы жолғы менің мысалы осы апрель айында тапсыратын педагогтарым, тәрбиешілерім жаңағы осы неге білім алға кіру үшін сонда коммерческий приложение жібересіздер ме? Жаңа айына 10 мың деп жатырсыз ғой. Соған тіркелу керек па міндетті түрде? Да, бірінші жүйеде жұмыс істеу үшін бізбен сізге договор жасау керек, келісім шарт. Ал келісім шарт жасау үшін біз сізге коммерческое приложение поштаға жібереміз. Қазір телеграм чатқа кіріңіз, сол жерде жазып жіберіңіз, маған коммерческое приложение керек, менің поштам осы деп. Сосын сізге жібереміз. Егер бұған тіркелмесек, онда жаңағы менің тапсыратын тәрбиешілерім егер жаңа тесттен неден өтіп атса, мысалы модераторлыққа беріп жатыр. Онда біз сіздерге тіркелмесек, олар ала алмай ма сонда модераторлықты? Енді былайша,
договор жоқ болса, сізге доступ та болмайды, сізде мұғалімдеріңізге де доступ болмайды системаға. Сондықтан міндетті түрде әрине сізге қызметті көрсету үшін бізге келісім шарт жасау керек. Жақсы, онда нені жіберіп күтеміз, аха? Жақсы. Жақсы, рахмет. Жақсы, онда сау болыңыз әріптестер, өшіре береміз онда конференцияны. Сау болыңыздар.